ертеде жасапты кедей бір адам. Жалғыз тайдан басқа түгі болмаған. Бар екен тек жалғыз ғана ұлы балағат жасында жігіт болмаған. Бір күн жетсе, бір күн жетпей жемегі. Сабыр менен өмір сүріп келеді. Егінінен аз-маз босаса қолы тайыншағы екен кедей ермегі. Жыл өтіп, сол тайы өзгеше өсіп, шапса көзлер тек шаңғытқа ілесіп. Той бәзінде бәйге болса қашанда бас байрақ болыпты кедейге несіп. Сол елатта балта мұртын шаппай тұғын, байлық десе байлығы бар мақтай тұғын. Кедейді шақыртты сол бай үйіне, дүниясы бар 100 ауылды сақлай тұғын. Депті. Бар ықыласым кетті тұлпарға, сондай жүйрікпенен шықсам сапарға, айт дейдіңді қанша берейін алтын, көн көрсін, көтерілсін жоғарға. Қапа болмаң деді кедей, албырап. Тұлпарымды сату ойым жоқ бірақ. Маңлайыма Алла берген байлығым нықлап айтты, сатпаслығым судырап. Қанша алтын берсе де сатпай кетіпті. Сатпағанан бүткіл ауыл естіді. Ақмақ екен кедей сатса болмай ма, ауыл аймақ күліп өсе кетіпті. Күндер өтіп, сол тұлпарда баласы шауып келер тоғайлықтың арасы. Жылқыда жігітте құлады оңбай, бір ағашқа сүрніккен ау шамасы. Ат орнынан тұрды, саппасау аман. Жігіт жығылыпты, қолайсыз жаман. Оң аяғы сондай келіпті зақым, қалды майып болып жүруден қалған. Ауыл ішін тағы ду-ду гәп басты. Байыр еді байға сатқанда атты, ешек жойтпағанның ақылы бәрі. Қараң, жалғыз бала майып боп қалды. Кедей бұл гәплерге шыдады, жұтты. Шпа бергейсең деп баласын күтті. Арадан онлаған күнлер өткенде ұрыс басланды деп дағаза шықты. Жас балалардың барын жинап қарамай, кедей баласы қалды науқас жарамай. Бірақ жігіт іштен қатты өкініп, қорғау елді озипам деп жыладай. Ұрыс ашып келген дұшпан жеңіпті. Кеткен жас жігітлер көбі өліпті. Жалғыз баласының сақланды жаны аяқ майыплығы қалған себеплі. Арадан жыл өтіп, тұлпар жойтылды. Ізлеп табалмады барлық шөл құмды. Жоқлауын асырып бүдір өссе де, баяғы бай кедейге сөз сөйлеп жүрді. Ықыласым кеткенді білдің, сатпадың. Байымадың сірә, кедей боп қалды. Күндіз түні бір тынбайсаң жыбырлап, маған ұқсап дем алып бір жатпадың. Деп тұрғанда шаң көрінді алыста. Пада-пада жылқы үйір шабысқан, жол баслап киятыр кедей жылқысы, сансыз атлар кедей қорасын басқан. Бұны көріп бүткіл ауыл шуласқан. Әне байлық деді не деген асқан, Аллаға шүкір деп ауыл аймаққа садақа деп кедей жылқы тарасқан.